Курсанттарды оқыту республикалық бюджет есебінен жүзеге асырлады. Оқу мерзімі 4 жыл. Оқу уақыты мен мерзімі әскери қызмет өткерумен теңестіріледі. Түлектердің барлығы 100% жұмыспен қамтамасыз етіледі. Қыздар ер балалармен бірге жалпы тәртіппен оқуға түседі. Ең алдымен білім деңгейі қажет. Өйткені ұлттық бірыңғай тестілеу сертификатына қарайды. Екіншіден денсаулығы, себебі дене шынықтырудан нормативтерді тапсырады. Мәлік Ғабдуллин атындағы Азаматтық қорғау академиясы өрт сөндірушілерді дайындайтын Қазақстандағы жалғыз білім ордасы. Оқу орны осы күнге дейін 5000-нан астам маманды оқытып шығарды. Жыл сайын курсанттар Ресей мен Беларусь республикасындағы мамандандырылған жоғарғы оқу орындарына шеберлік шыңдауға жіберіледі. Қазіргі таңда мемлекеттік тапсырыс бойынша оқуға қабылданады курсанттар. Жылда 100 орын бөлінеді мемлекеттік тапсырыс бойынша және 100 шақты маман шығарылады. Биыл магистратураға алғаш қабылдау жүргізілді. Бүгінде академияда 600-ге жуық курсант білім алады. Оқу орны бакалавриаттың 4 және магистратураның 1 білім беру бағдарламасы бойынша білікті мамандар дайындайды. Салтанат Сәрсенбайқызы, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов, Көкше, ақпарат.